кеңістік барлық нәрсенің, ал уақыт бүкіл оқиғаның өлшемі. Уақыт пен кеңістіктің көкжиегі тоғысқан кезде ұлт тарихы басталады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Ұлы даланың 7 қыры. Атқа міну мәдениеті мен жылқы шаруашылығы жер жүзіне ұлы даладан тарады. Еліміздің солтүстік жағында көне энеолит дәуірінде Ботай деген жерде, қазіргі Қазақстан аумағында жылқының тұңғыш рет қолға үйретілгені дәлелденді. Ұлы даладағы ежелгі металлургия. Қазақстан металлургия пайда болған алғашқы орталықтардың бірі. Металл өндірудің амал-тәсілдерін табу тарихы жаңа кезеңімізге жол ашты. Қазақстанның орталық, солтүстік және шығыс аймақтарында тау-кен өндірісінің ошақтары пайда болып, қола, мыс, мырыш, темір, күміс пен алтын алына бастады. Біздің ата-бабаларымыз қоршаған ортамен бірге өмір сүріп, өздерін табиғаттың ажырамас бөлігі санаған. Олардың мұрасының жарқын көрінісі, көркем болмысы мен рухани байлығының айшықты белгісі аң стилі өнері. Жануарлар бейнесін тұрмыста пайдаланып, олармен өзара байланысын айқындаған. Алтын адам 1969 жылы Қазақстанның Есік қорғанынан табылған. Өнертанушы ғалымдар арасында қазақстандық Тутанхамон деген атқа ие болды. Алтын адамның киімі толығымен алтынмен қапталған болатын. Қазақтардың және еуразиялық басқа да халықтарының тарихында Алтайдың алар орны ерекше. Осынау асқар таулар ғасырлар бойы қазақ жерінің тәжі ғана емес, бүкіл түркі әлемінің бесігі болып саналады. Дәл осы жерде түркі дүниесі пайда болып, ұлы даламыздың жаңа кезеңі басталды. Біздің дәуірімізден бастап бұл құрлық жолдар үлкен Еуразияның шығысы мен батысы, солтүстігі мен оңтүстігі арасындағы сауда және мәдениетті ұлы жібек жолына айналды. Бұл жол халықтар арасындағы жаһандық өзара тауар айналымы мен зияткерлік ынтымақтастықтың қалыптасып даму үшін орнықты тәсілі болды. Балалар, сендер Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны екен білдіңдер ме? Алатау алма мен қызғалдақтың тарихи отаны екені ғылыми тұрғыдан дәлелденген. Қарапайым, бірақ бұл бүкіл әлем үшін өзіндік маңызы зор. Бұл өсімдіктер осы жерде бір жарып, жер жүзіне таралған. Осы танымал жемістің терең тарихының символы ретінде еліміздің ең әсем қалалардың бірі Алматы деп аталды.